Армысыздар, ардақты ағайын, әріптестер! Міне, біз Арыс қаласына да аман есен жеттік. Әкелген жүгімізді Шанхай базарының ұжымы, оның басшысы Қайырлы Кеңесбекұлының мұқтаж Арыс халқына жіберген жүгін аман есен жеткізіп, міне, халыққа таратып отырмыз. Көріп тұрғандарыңыздай, міне, кісінің қарасы қалың. Міне, қаншама кісі, міне, бәрі тіркеліп, жазылып жатыр, тізім бойынша алып жатыр. Міне, бейберекеттік жоқ ешқандай. Әкімдіктің жігіттері бәрі көмектесіп жатыр, міне, органның жігіттері, еріктілер бар бұл жерде. Міне, барлығы, міне, кісілердің бәрі, көріп отырсыздар, шыжыған күннің астында, міне, кезекте тұр тәртіппен. Ешкім ешкімнің алдына шығып жатқан жоқ. Міне, осылай. Осы енді осы жүкті жіберген ағалардың көмегі құдайдан қайтсын деп тілейміз. Рахмет барлықтарыңызға.